Түнде Алматы облысындағы Талғар ауданында көшкін жүрді. Төтенше жағдай Талғар тоғанында тіркеліп, лай аралас ағын спутник демалыс үйіне апаратын жарты шақырым жолды шайып өткен. Сондай-ақ электр және телефон байланысы да зақымданған. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері көшкін 50 мың шаршы метрге жайылғанын айтады. Қазір оқиға орнына арнайы техника жеткізілгенмен ол әзірге тоқтап тұр, себебі көшкін қайталануы мүмкін. Жағдайды бақылауда ұстау үшін арнайы бекет орнатылған. Полиция қызметкерлері де сақадай сай. Әзірге зардап шеккендер жайлы ақпарат жоқ. Қазіргі таңда аталған жерге техника жұмылдырылып, дайын тұр. Бірақ қазіргі таңда тазалау жұмыстары атқарылып жатқан жоқ. Себебі жердің көшуінің мүмкіндігі әлде бар.